Құрметті курстас, группалас достар, бүгін біз 1 маусым, балалардың қорғау күні, Алматының әсем көшесі, Қаныш Сәтбаев атындағы, біздің жастық шағымыз өткен жерге келіп, балаларды ойнатқалы алып келдік демалғанға. Мен сендерге арнайы осы жерден осындай бір видео түсірдім. Ар жағында біздің баяғы жастық шақтағы «Океан» кафесі бар, ар жағында біздің жатақханамыз, Фурманова көшесі, біздің бұрынғы Қазақ орталық компартия комитетінің ғимараты. Төртінші курста осы жерде парадқа өтіп едік қой, ойларыңда бар ма? Қазір Алматы қаласының әкімдігінің ғимараты. Ар жағында керемет қылып тағзым мемориалын салыпты, қаңтардағы болған кездегіге, соған арнап. Кешкі Алматы, достар. Аман есен болыңдар, жақсылықта, қуанышта жолығайық. Амандық болса, ендігі жылы институт бітіргеніміздің 45 жылдығын атап өтсек деген ой бар. Соған дайындаламыз енді, штаб құрамыз, сөйтіп ақылдасып, қалай өткізетінімізді ойластырып, жоспар құрамыз. Аман есен болыңдар. Сендер үшін арнайы түсіріп жатырмын. Анау Көктөбе, Көктөбені көрдіңдер ма? Көктөбеде колесо айланып тұрған, цветастый, әу, ана мына ненің астында, әу, ана Көктөбе, көріп тұрған шығарсыңдар, иә? Міне, сендер үшін түсіріп жатырмын.